қайырлы күн достар, сіздерге қазір уәде еткендей креативный видеоның жасалу жолын көрсететін боламын. Көріп тұрғандарыңыздай осындай тура осындай видеоны жасап үйренесіздер. Так, ол үшін бізге VN деген приложение керек болады. VN деген приложение кіреміз. Так, жерде плюс деген батырма болады, соны басастыр, кейін новый проект дегенге кіресіздер. Содан кейін барып, біз ең бірінші сол рамканың ішінде тұратын видеоны алдымен қойып аламыз. Ол үшін мына видеоны басамыз. Одан кейін көп кнопканы басамыз. Так. Бұл видеоны басынан қысқартатын болсаңыз, сәл кішкене сол тұрған жайыңызға тұрғанға дейінгіні кіргізіп аласыздар, иә. Одан кейін сол жоғарғысында мына жерде нажмите, чтобы добавить наклейку деген сөз бар, соны басып видео дегенге кіреміз. Содан кейін екінші видеоға басамыз қоятын. Ол үшін бізге жасыл картон керек болады. Жасыл картон міндетті түрде керек. Себебі басқа картон болудың қажеті жоқ. Себебі ол ондай видеоға сәйкес келмейді. Ол жасалынбайды. Бізге жасыл түсті картон керек. Қазір переработка болып алсын. Одан кейін барып ашылады. Так, міне переработка болды. Соны тура мына осыны сол видеоның көлеміндей үлкейтіп аласыз. Не? Так, осы видеоны. Бұны видеоны жаңағыдай өзіңіздің сол тұрған тұрған кезіңізге апарасыз ғой. Так, бұны мен стоп. Не, тура бірде аласыз. Кейін ең астында қарап тұрсаңыздар, Chroma Key деген сөз бар. Соны басасыздар. Chrome Key дегі мынаны нені батырманы сол тура өзіңіздің видеоңызға алып келесіз. Және де астында тұр ғой, интенсивность деген. Соны толық 100%-ке жеткізесіздер. Астындағы спилдоды тоже 100%-ке жеткізіңіздер. Енді одан кейін мынаны кнопканы басамыз. Міне көріп тұрғандарыңыздай жаңағы видеомыз шықты. Әдемі болды. Екі видеода екі түрлі қылып түсіп алыңыздар. Екі түрлі қылып әр түрлі қылып түсіруіңізге болады. Міне видео дайын болды ғой. Енді сонымен мына төбеде тұрған экспорт деген бар ғой. Так, экспорт дегенді басасыздар. Соны өзіңіздің қандай размерде болатын, қандай памятьте сохранить етілу керек екенін басасыздар. Мен 720-ны 1080 негізі нормально дейді. 1080-ге апарып қойыңызға болады. 720-да болады, негізі жақсы сохранить етіледі. Так, осыны сохранить етеміз. 100%-ке жеткеннен кейін сохранить етіледі. Егер де видеоның логотипін өшіргіңіз келсе, соңындағы бас тұрсаңыз, удалить деген сөз шығады, сол удалить басаңыздар, өзі удалить етілетін болады. Менің каналыма жазылып өтіңіздер, лайк басып, пікір қалдырыңыздар, жаңадан видеолар шығады. Ол үшін жоғардағы колокольчикті басып қойыңыздар, сіздерге жаңа видео келгенде хабар келетін болады.